Амансыздар, құрметті өнер сүйер қауым. Еліміздегі жарияланған төтенше жағдайға байланысты Қостанай облыстық мәдениет басқармасы іс-шараларды онлайн түрде тамашалауға шақырады. 15 сәуірде сағат 11:00-де ағайындылар дуэтінің «Біз үйдеміз» атты жеке концертін көруге шақырады. Сол күні сағат 15:00-де музыка саласының ардагері Бекен Махмутовамен онлайн кездесу ұйымдастырылады. Ал сағат 16:00-де Сарыкөл аудандық мәдениет үйінің халық театры «Заступница» қойылымын көрермендер назарына ұсынады. 16 сәуірде Науырзым мәдениет үйінің әншісі Балмекен Ахметқызы «Анама сағыныш» атты онлайн концертін өткізеді. Сол күні сағат 15:00-де Амангелді мәдениет үйінің жеке Instagram парақшасында тікелей эфирде атақты ақындар қатысатын айтысты көре аласыздар. 17 сәуірде сағат 15:00-де бірнеше іс-шаралар өтеді. Мәселен, Еркеназ би ансамблінің жеке концертін онлайн түрде көруге шақырамыз. Сондай-ақ, Амангелді ауданының Instagram парақшасында тікелей эфирде Гүлмира Губайдулинаның концерті өтеді. Әулейкөл аудандық мәдениет үйінің қызметкерлері Шыңғысовтар отбасының туған жерге тағзым атты онлайн концертін өткізеді. Ал Бағдат Оспановтың жеке концертін 17 сәуір күні сағат 16:00-ге Алтынсарин аудандық мәдениет үйінің Instagram парақшасында тамашалай аласыздар. Біз мәдениет саласының қызметкерлері сіздердің уақыттарыңызды қызықты өту үшін жұмыс істейміз. Сіздер өз денсаулықтарыңыз үшін үйде болыңыздар. Сіздермен бірге болған Қамар Танатарова. Аман, сау болыңыздар.